Yekinci adebi Allah Subhanahu ve Teala'nın yani pendirin adebi Allah Teala'ya. İza akamahullahu fi halatin min al-ahval fala yastaqiruha ve la yatlub li-khuruj minha ila halatin ukhra. Yekinci adebi pendirin Allah'ın aldındağı Allah Subhanahu ve Teala bizde kaz bolmuşumuzda, jağdayımızda, kündelikte, ömür tirşiligimizde osay berdi mi? Yende Müslüman adam sol tağdırına razı bol, odan şıxatın жолға, yani Allah razı olmayan шығып кетуге әрекет жасамау керек. Бәлкім соны разы болып армен қарай оны алып кете беру керек. Мысалы біреу дәрігер қылды Алла Тағала. Дәрігер кім дәрігер қылды? Алла ғой, иә? Сол дәрігерлікке Алла жаңа несін жүрегіне салды. Оның істеп атқан анау хирургтардың жұмысына сен қашып кетесің. Бірақ олар рахаттанып істейді соның жұмысын. Сол жерде отырып тамақ шылады еще әне де. Қарнасы байбет шығайық деп. Мысалға да? Демек олар сол нәрсесімен сұралады қияметте. Оны тастап кетуге болмайды. Зарплатам аз, тағы басқа деп. Бәлкім күнкөріс аз болса, тағы қосымша бір жұмыстарды істеп қоюға болады. Бизнес ашып қойсын, тағы бірдеңе ашып қойсын. Бірақ қияметте осы кәсіпті алуға соған берген еді. Немесе мұғалім. Балалар оңай емес, 30 бала алдында отыр, өзің балаңа кейде білім беруге нең шыдамайды сен. Жүйкең шыдамайды. Енді біреудің балаларын 30 баланы жинап алып сабақ беру оңай емес. Ұстаз қылу оңай емес. Бірақ Алла Тағала соған жүрегіне салып қойған соны берген да ұстаз қылуда. Ол кісі де сол әттең ұстаздықты жақсы көремін. Бірақ мына күнкөріс қиын болып тұр ғой деп тастап кетуге болмайды дейді. Содан сұралады. Ал қосымша бірақ жаңағыдай амалдар істесе болады. Міне екінші әдебі не екен? Алла Тағаланың яғни жазған тағдырындағы болмысынан адам не істемеу керек? Қашпау керек. Иә, оны мұсылман адам соңына шейін алып кете береді. Бір күн былай болады, бір күн былай болады, бір күн қуаныш болады, бір күн қайғы болады. Кез келген адам өмірінде бар нәрсе олар. Әр адамның өмірі күн мен түн секілді былай жүреді. Оны былай түсінеді, шейх айтады. Иза кана азаб ла йатаманна тазауж. Бойдақ адам дейді, бойдақ жүрген адам бойдақ. Үйленем деп әрекет қылмасын дейді. Не деген ол? Мысалы студент. Не істеу керек ол адам? Бойдақ. Оқу керек қой ол. Жоқ, оқып жүре берейін мен, бірақ параллельно үйлене берейін мен. Деп өзінің оқып отқан жағдайынан қашпасын дейді ол. Мынаққа кірмесін деп жатыр. Бұл Алланың қазір саған беріп тұрған мүмкіншілігі дейді. Сен Алламен әдеппен мәміле қыл дейді. Сен қанша Алладан сұрап жүріп оқуға түстің ғой сен. Иә? Әкеңді көндірдің, мамаңды көндірдің, осы оқуға түсейінші мен, осыны алып кетемін мен деп. Енді оқуға түсіп алғаннан кейін істемеу керек енді қыздарға қырындама енді. Сен қыздармен отырма телефонды бүйтіп түнімен деп жатыр. Не істеу ол уақыттарда? Не істеу керек? Не істеу керек? Намаз оқу керек. Намаз оқып болды ғой онда. Құптан оқып болды ғой. Нені істеу керек? А? Ұйықтау керек, дұрыс айтады. Ұйықтау керек. Түнде ұйықтау керек, қаңғырмайды түнімен. Ұйықтау керек ол студент. Е, таңертең қайтадан жаңа несімен білімге кірсін дейді. Демек бойдақ адам бойдақшылық өмірден қашпасын дейді. Ол сондай бір кезең ол. Иә? Енді Аллаға шүкір қазір отбасылық, бірақ бойдашылық өмірімізді ойласа көзімізде жас келіп қалады дейді ғой, иә? Бақытты кезең екен ғой деп. Иә? Ол сондай ғой. Алла Тағала кезең кезеңімен бір сондай қызықшылықтар беріп қойған да. Балалық шағымыз өзіне алдында бір кезең еді. Одан кейін жаңағы жігіттік шағымыз бір кезең болды. Сол кезеңде жүрген жігіттер соның қадірін білсін дейді, одан не істемесін? Қашпасын дейді. Бірақ қашпасын деп жатқан жаңағы әдейі ашып мысалдармен айтып жатырмын. Яғни студент па, оқуын аяқтап алсын. Жақсылап оқуға уақытын бөлсін, қақысын берсін. Кейін уақыт келген кезде, үйленетін уақыт келген кезде үйлену керек та, енді өзі де қашпау керек та. Жоқ, мен тағы жүре тұрайын демесін. Яғни әр нәрсе кезең кезең келген кезде Аллаға деген әдебің болсын сен дейді. Одан кейінгі иза канал мутазаважан ла ятаманна алфирак. Ал үйленгеннен кейін айырылысуға асықпасын дейді. Бірінші үйленуге асықпасын, бойдақ кезде мынаның бәрін оқып ал, бір жасқа жет, уақыт үлгересің бәрін. Үйленетін жасқа келдің ба, енді үйленді ғой енді, некесі қиылды, біреудің аманат қызын алды,
Gül de kıvalgan kızın muzda kıvıp cibirmeyin sen. Yendi nege asıkpa sen? Yendi onu cibirge sen hiç kaşın oyuna kırmesin. Onu kulamır aytıkan, onu özün soğuktan kıymaratı özün buzba degen o.